мерзімінен кешіккен республикалық маңызға е Атырау Астрахань автомагистралінен тапсырмай жатып, кемшіліктер анықталды. Олқылықты жоюға мердігер мекемелер асығар емес. Жол құрылысында бұдан да басқа кінәрат жетерлік. Мәселен, материалдар тапшы. Тілшіміз Жандос Темірғали құрылыс барысын көріп келді. Транзиттік жолдың шекарамен түйісетін 40 шақырымы дайын тұр. Жоспар бойынша былтыр берілуі тиіс еді, бірақ әлі ресми түрде тапсырылмады. Бір жылдан астам уақытқа кешігуде. Қазір жобаға түзетулер енгізіліп жатыр. Оған басты себеп құрылысқа қажет шикізат таптырмайды. Мәселен, арматура 2 есеге, битум 2-3 есеге, ал қиыршық тас 50%-ға қымбаттаған, тасымал да қиын. Материалдардың жетпеуінен, жаңағы кеш келуінен сол себептерден кешігу болып отыр. Шебен, битум, основной материалдар солар жетпейтін. Жоспарды уақытылы орындау үшін талап бойынша күніне 250-300 вагон материал жеткізілуі тиіс. Ал қазір бар болғаны 60-70 вагон ғана келіп тұр. Исатай ауданындағы учаскеде жаз бойы битум болмай жұмыс тұралап қалған, енді ғана жанданып жатыр. Жергілікті жерде ондай қиыршық тас өндіретін бізде драбин установка дейміз, ондай мында жоқ та. Біз енді жаңа неден Ақтөбе облысы, неден Бершігүлден келеді материалдарымыз, барлық материалдар. Ну, вагон жетіспейді, сол жағынан енді біраз қиыншылықтар болып жатыр ол арасында. Қазір жол құрылысына 5 мердігер жұмылдырылды. 4 учаскеде жұмыс ептеп жүріп жатыр. Кешігу барлық учаскеде бар. Біз қазір Атырау-Астрахань автомагистралінің 57-ші шақырымында тұрмыз. Бұл жерде асфальттың 2-ші қабаты төселіп жатыр. Жол құрылысшылары егер құрылыс материалдары уақытында жеткізілетін болса, кідіріс жасамаймыз деп отыр. Халықаралық талаптарға сай болады делінген жол сапасында шикілік көп. Автомагистральға бас аяғы 185 тексеріс жүргізіліп, 500-ден астам сынама алынды. 61 ақау анықталды. 74 сынама нормативтік құжатқа сай болмай шықты. 17 кемшілік әлі жойылмады. 5-40 фракциялы шебінің орны, 0-40 фракциялы шебін төселген. Және асфальтты бетондардың неровный стик деген замечание бар. Керіндардың қалыңдығының келмеуі. 30 жылдан астам уақыт бірде бір рет жөндеу көрмеген автомагистральдің 4 жыл дегенде 20 шақырымы ғана тапсырылды. Мердігер компаниялар биыл қаладан Жамбай ауылының тұсына дейінгі 90 километрге асфальттың бірінші қабатын төсеп, көлік қатынасы үшін уақытша жағдай жасаймыз деп отыр. Одан басқа айналма жолда апат көп. 2 жылдың айналасында 11 адам жол апатынан көз жұмған. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Атырау телеарнасы.